Алматы қаласында тіс дәрігері өзінің пациентін соққыға жыққан. Жәбірленушінің айтуы бойынша, стоматологты сотқа беріп, моральдық шығынды толықтай өндірмек. Оқиға орнынан тілшіміз. Мен негізі Алматыға жұмыс іздеп келген адам. Бір кезде өзім сандалып жүрсем, тісім ауырса бола ма, жеп жатқан тәттім жоқ. Білмеймін ғой, бұл яптықтың тісіне не болып қалғанын. Тіс ауырғанша, одан да бір көзім ойылып қалғаны дұрыс еді. Мен көшедегі адамдардан сұрадым: «Е, ең арзан, сосын жақсы істейтін стоматология қаяқта?» – деп едім. «Анау Радоставта 280-де доктор Оразымбетов деген стоматология бар, соған барсаң, жақсы істеп береді», – деді. Бәрі айтып жатқан соң келдім енді. Келіп едім, ішін Нью Йорк қылып қойған. Ойбай, енді тап таза, жап жарық іші, андай күшті иіс шығып тұр. Мен қарасам, ана жерде анау телевизорден қақсап жүрген чиновник отыр екен. Ойбай, анау чиновниктер келетін жер болса, шешемнің құнын сұрайды ғой қазір мыналар деп тұр едім. Бір қатын шықты: «Саламатсыз ба, ағай?» – деп. «Қарындасым, тіс жұлдыру қанша болады?» – дедім. «15 000, аға», – деді. Былайша, 15 000 нормально енді тіс жұлдырғанға. Енді менің ситуациям да қиындау болып тұр да. Сонымен тұрдым да, «Ауыртпай ма?» – деп едім. «Жоқ, аға, местный наркоз саламыз ғой», – деді. Ойбай, япыршамайды, 15 000 теңге ақша береміз, местный наркоз салған емес, маған импортный наркоз салыңдар деп едім. «Ойбай, аға, япыршамайды демеңіз, бәріне салып жатқан наркоз ғой», – деді. «Е, айналайын, сен местный наркоз деп тұрсың ғой, өзімізден шығатын наркоз неге қымбат ол? Хотя бы маған российский наркоз салыңдар», – деп едім. «Сіз не деп тұрсыз, маған қазір милиция шақырып жіберемін мен», – дейді. Өзі тісі ауырып тұрған адам нервный болады ғой. «Сен не деп тұрсың маған?» – деп, жаңағы қызды қылқындырыппын. Сөйтіп жатқанда, жаңағы анау доктор Оразымбетов шығып жатқан кабинетінен, бірдеңе шым ете қалды. Бүйтіп оянсам, жаңағы доктор Оразымбетов ұрып ұйықтатып тастапты мені. «Ойбай, әкел ручка мен қағаз, мен сендерді соттатамын, қазір арыз жазамын. Менің қатынның, ана байғұс енемнің, сосын ана класстасым Гапонның бәрін тісін емдеп бересіңдер», – деп жатып, айнаға қарап қалсам, жаңағы ауырып тұрған тісімді ұрып сындырып тастапты. Содан кейін бұларға қалай арыз жазасың? Бұлар ұрса да, адамды емдеп жүреді екен, айналайындар. Рахмет, көп көп рахмет айтып жатырмын сол. Молодец, балдар. Түсінбей қалдық қой, бәрі тез тез болып кетті ме, біртүрлі бір нәрсе болып кетті ғой. Сыртқа шығып қалсам, көмекшімді қылқындырып жатыр екен. Сол ойлап қалдым мен, маньяк па, не бәле деп. Сосын алдым да, жаңағы енді қазір енді түсініп жатырмық қой. Ағамызға енді моральдық шығын ретінде өмірінің соңына дейін жаңағы тісін емдеп беріп, гарантия бойынша емдеп береміз деп келісіп жатырмыз. Былай ағамның видеоларын қарап отырсам, өмірде өзі көп те қалмаған сияқты ғой. Татьяна Кариесова, Светлана Налетова, ПТК арнасы.